Бұл Гонконгтың метросы деген бір жеке әлем. Бұл жерде өзінің бір өмірі сүріп атқан сияқты. 3 миллион адам үстінде жүрсе, 3 миллион адам астында жүр ғой. Енді мен сіздерге көрсетейін дедім, мына билетті қалай алатынын. Бұл жерде мына метроның дамып кеткені соншалық, мына бәрі веткалар ғой. Мына станцияға бару үшін мына қызыл мен көктің қиылысқан жерлерінен түсіп қаласың да, сосын ары қарай кете бересің баратын жеріңе. Және 2 адамға билет алу үшін 23 Гонконг доллары шықты. 23 Гонконг доллары дегеніміз аса қымбат емес. Міне, мынандай 2 карточка береді. Мен түскен кезде осы бір жағына қарай тұру керек міндетті түрде. Мына жағымен асыққан адамдар жүреді. Бұл тек қана Гонконгта емес, мен басқа елдерден де көргем дәл осы нәрсені қалыптаспаған. Гонконгтың метросы 1979 жылдан бері жұмыс жасайды. 193 километр жолдарымен 111 станциясы бар екен. Ал мынандай бір реттік карточкаларды шығатын кезде мынандай жерге байып тығып жібересіз. Мынау 7-11 деген магазиндері. Сет магазинов енді өте көп бұлар торшы. Сосын бұлар бір тәттіге қатты құмар сияқты. Торт сататын магазиндер өте көп те. Сосын бұлар тамақ жасамайды үйлерінде. Мындай дайын астар бар. Осы дайын асты алып жылытып жей береді ғой.